Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін сізбен Бекмамбет Саламат Жалын мейрамханасының бас аспазы болып. Бүгін біз сізбен дайындайтын балғын көкөністерден витамин салатын дайындаймыз. Бұл үшін бізге сәбіз, орам жапырақ, қияр, болгар бұрышы, қызанақ және де көк шөптер жатады. Ең алдымен біз осы дайындау үшін біз орам жапырақты соломкалап кесеміз. Бұл орам жапырақты кескен кезде оны жұқа тәрізді кесу керек. Себебі қазіргі кезде орам жапырақтарын бәрі қышқыл, әдемі қышқылда адам береді. Сол себептен оны жұқалап кесеміз. Енді біз оны бір ыдысқа саламыз. Енді оны ыдысқа салып, келесі өңімге көшеміз. Ең келесі өңіміз ол сәбіз болып келеді. Сәбізді осы орам жапырақ сияқты жұқалап, саламға кесеміз. Неге сәбіз тұрап болдық, онында біз осы орам жапырақтың қасына қосамыз. Келесіміз ол қияр болып келеді. Қиярдың басымен несі бас жақтан алып тұрамыз. Оны да осы қалған өнімдер сияқты жұқалап кесеміз. Неге қиярымызды дайын болып қалып, онында біз осы өнімдерге қосамыз. Енді біз келесі өнімге біз ол болгар бұрышы жатады. Осы жақсы болу үшін ол көбіне үш түсті қолданса, себебі ол дейтін өзінің түсімен ерекшеленеді. Яғни осы егер сізде болгар бұрыш жоқ болған кезде, оның орнына басқа да бір көкөністер салуға болады. Оған кедендер, редька деген тәрізді көкөністер салуға болады. Неке балкары бұрышында тұрап бітті, оны да қосамыз осы өнімдерге. Келесі өніміз ол қызанақ қалып келеді. Онда осы өнімдер сияқты саламқалы кесеміз. Қызанақ кескен кезде міндетті түрде пышақтарыңыз өткір болу керек. Себебі қызанақты өткіреміз пышақты тұрған кезде, ол дейтін оның ішіндегі сулары бәрі ағып кетеді. Осы қызанақ қосқан кезде осы салатқа ол салаттың дәмі ерекше болып, дәмді болады. Мінекі қызанақты біз кесіп біттік, онда біз осы салатқа қосамыз. Мінекі енді өнімдерін бәрін турап біттік, оны біз араластырып, тұз бұрышымен бәрін дәміне келтіреміз. Оған осы неге тұз, кішкене қара бұрышты көбірек салса дәмді болады, себебі бұрыш дейтін адамның тәбетін ашады. Қызыл бұрышты кішкене сезілетіндей адам. Және де қант салып, оның кішкене дәмін тәттірек қылдырамыз. Енді осы салат арасырғаны оның үшінен май құйып. Енді осы өнімді араластырып біттік. Енді оны біз қонақтарымызға ұсынамыз. Енді оны тарелкаға салғаннан кейін оның әскөктермен әдемілігі болады. Мысал айтқанда оған міне райхон жапырақтарын салып. Райхон жапырақтар өз түсімен ерекшеленеді. Бұл салатқа деген әдемі түр сыйлайды. Және де осы шөптің қос иісі болады. Мінекей біздің витамин салатымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.